Бірлік күні Қызылордада жаппай қалалық сенбілік өтіп жатыр. Биыл өңірде 100 мың түп ағаш көшетін күтімге алу жоспарланған. Оның біраз бөлігі таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында егілді. Қазір әріптесім Нұрлан Жақыпбеков игі шара өтіп жатқан саябақтан тікелей байланысқа шықты. Нұрлан, қайырлы күн, мереке құтты болсын. Қызылордалықтар экологиялық шараға белсенді қатысып жатыр ма? Қайырлы күн, Жанар, мереке құтты болсын. Қызылордада жасыл желекті көркейту үшін бірнеше жоба қолға алынған. Тұрғылықты мекенді тазалап ағаш егу шарасы бүгін қаланың барлық дерлік аумағында өтіп жатыр. Және оған мыңдаған қала тұрғындары атсалысуда. Саябақтар мен сәні мен әрін кіргізуге барлық мекеме ұжымдары, үкіметтік емес ұйымдар, ерікті жастар мен этномәдени бірлестік өкілдері бір кісідей жұмылды. Күрек тұрмасын асынған олар таң ала кеуімен тыным тапқан жоқ. Қоқыс теріп, жер қопсытып тал егіп жатыр. Терек, үйінкі, қарағаш пен сырталының шыбығын арық бойына қаз қатар қадап барады. Өңірдің ауарайына бейімделген бұл ағаштар тез көктеп тамырын тереңге ойлатады, дейді мамандар. Жалпы Таза Қазақстан экологиялық акциясы басталғалы облыста 50 мыңға жуық көшет егілген. Сонымен қатар бірнеше өзен мен көл жағасы тазаланып, арық жүйелері аршылды. Қала ішіндегі су арналары мен су бұрқақтар тазаланып, 4,5 мың тонна қоқыс шығарылған. Бүгінгі акция бұл жаңалықтың белгісі, тазалықтың белгісі және де жаңа өмірдің белгісі. Мерекелік көңіл күйге байланысты, халықтың көңілі жақсы, еліміздің көгілдіруіне, көркеюіне өз үлесімізді қосып жатырмыз деп ойлаймын. Бірлігімізде осындай көгілдіруда біздің өзіміздің қолымызда осындай іс шаралар жиі өтілсе деген ұсынысым бар. Сыр өңірінде табиғатты түлетуден бөлек тарихты тереңірек тануға арналған тағылымды шаралар да жалғасын тауып жатыр. Бүгінгі мерекеге орай облыс музейлерінде ашық есік күні жарияланды. Оның аясында студенттер мен оқушылар құнды жәдігерлермен танысып, тарихи мәдени ескерткіштерге саяхаттайды. Сонымен қатар айта кетейік, жалпы бүгінгі күн қызылордалық бүлдіршіндер үшін де ерекше болмақ, өйткені балалардың асыға күткен қалалық мәдени демалыс паркі жұмысын бастайды. Әзірге менде бар ақпарат осы. Я, Нұрлан, балалар үшін жасалған барлық жақсылық болашақ жолындағы ұлыспен тең ғой. Мереке құтты болсын, естеріңізге салай, Қызылордадан бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Нұрлан Жақыпбеков болатын.